Бүгін таңертең біреулер күтпеген жерде миллионер болып оянса, енді біреулер қаржысының қайда кеткенін түсінбей қайран қалды. Танымал банктың тұтынушылары жүйенің істен шыққанын аңғарған. Біреудің есепшотында ақша еселенсе, қайсы бірінде қаржы жоғалды. Тапқан таянғанын тірнектеп жинағандарды терлеткен бұл не жағдай, тілші анықтап көрді. Бүгінгі кейіпкеріміз өзінің есепшотына кім ақша салғандығын білмей алғашқыда абдырап қалған студенттің бұл қуанышы ұзаққа созылмады. Такси ұстап жұмысқа жетемін деген Ақсәуле Каспи банк қосымшасы арқылы есеп айырса алмаған. Амал құрған бойжеткен әріптестерінен қарыз сұрауға мәжбүр болған. Арада уақыт өтпей кейіпкеріміздің әкесі қызына хабарласып, жеке шотындағы қомақты қаржы жоғалып кетті деп шағымданған. Қоғамдық көлік болмаған соң біз таксиға өтініш білдірдік. Мысалы, такси келді, біз жол ақысын төлейік десек, Каспи мобильді қосымшасы жұмыс істемейді. Енді бұл негізі біріншіден болып тұр, бірінші рет. Біз бұрында біз Каспи несін банкінің қызметімен бұрыннан бері қолданамыз. Енді қараңыз, жарайды, біз дегеніміз тек жұмысқа бару үшін төлейміз. Кейбіреулері мысалы қарызын өтеуі керек, кейбіреулері ота жасатуы мүмкін. Барша отандастарымыз аталмыш мәселеге тап болған, баз біреулерге ойламаған жерде миллиондаған қаржының толықтыруларына көз жеткізіп қуанса, енді бірі айтарлықтай қаржыларын жоғалтқан. Тіпті тауарлар мен қызметтерге ақы төлеу кезінде қиындықтар туындаған, ақшаны толтыру, алу, аудару мүмкін болмай қалған. Барлық операциялар аяғасты бұғатталған. Каспи банк терминалдары жұмыс істемей қалса, әлеуметтік желілерде таралған ақпараттық әңгімелер жұртты дүрліктірген. Болжам бойынша сағат 6:53 шамасында Каспи банкі кибер шабуыл жасалып, нәтижесінде 78 миллионнан астам теңге ұрланды деген ақпарат желде ескен. Ең бірінші ашқан кезде таңертең менде 10 мың теңге артық тұр. Мысалы, мен таң қалдым, менде 10 мың теңге қайдан келді, мен атанам әлі салатындай болған жоқ дегенде ғой. Әкемде сол уақытта 25 мың теңгені шешіп алған, керісінше ол кісі керісінше қарызға батқан. Осы тұста кішкене келеңсіздіктер пайда болды да. Банк қызметкерлері кибер шабуыл болмағандығын мәлімдеді. Клиенттердің ақшасы қауіпсіз екендігін айтып, уақытша қиындықтар жойылғаннан кейін өз шотыңыздағы қаржы қосымшада дұрыс көрсетілетіндігін айтқан. Қиындықтар бүгін түстен кейін жойылған. Айдын Тонтай тегі Оксана Митюхина, Владимир Мисилюк, 5-арна.